6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Өткен ғасырда әлемнің ғылыми дүниесі ертеректе екі негізгі ұғым төңірегінде құрылғаны белгілі. Зат және энергия. Сөйтіп, ғылыми көзқарасты қалыптастыруда негізгі рөлді осы ұғымдарды зерттейтін ғылымдар атқарады. Физика, математика және химия. Мысалы, заттар мен энергияның сақталу заңы тек физика мен химияның ғана заң емес. Әмбебап принципін алды. Жоқтан еш нәрсе пайда болмайды. Қазіргі заманның ғылыми бейнесінің негізгі сипаттамасы қоғамдағы және табиғаттағы ақпараттық процестер мен факторлардың фундаменталды рөлін мойындау болып табылады. Менің аты жөнім Болат Малика, жасым 12. Бүгін мен сіздерге біздің болашағымыз үшін қажетті тақырып туралы айтып берем келеді. Технологияның қарыштап дамыған заманда бізге көп оқып, білімге ұмтылу қажет. Сондай ғылым білімнің бір саласы – ішті модельдеу. Мен ішті модельдеуді керемет салалардың бірі деп айталамын. Мен кішкентай кезімнен түрлі мультфильмдерді көргенін атамын. Оларды көре отырып, мен теледидардың арғы жағында кәдімгі тіршілік, сиқырға толы әлем бар деп ойлайтынмын. Өсе келе, мұның барлығы жай ғана қиял екендігін түсіндім. 5-ші сыныпта бізге жаңадан информатика пәні қосылды. Біз түрлі бағдарламаларды меңгере бастадық. Бұл пән менің қызығушылығымды арттырды. Менің қызығушылығымды арттырған нәрсе, ол менің бала кезімде өзіме қойған сұрақтардың жауабын осы пәннен табуым еді. Менің бұл қызығушылығым, менің мұғалімім, мен жеке жұмыс жасауыма алып келді. Ішті модельдеу туралы айтпас бұрын, мен сіздерге модель мен модельдеу дегеніміздің не екеніне тоқталып өтейін. Модель дегеніміз нақты, нысанды, құбылысты, үдерісті қарапайым етіп түсіндіру. Ал модельдеу дегеніміз түрлі нысандарды, құбылыстарды, үдерістерді зерттеу үшін модель жасау. Ал енді үшті модельдеу дегеніміз үш өлшемді нысан жасау деген мағынаны білдіреді. Яғни, кез келген модельді үш өлшемді нұсқада өңдеу. Үш өлшемді модельдеу әр түрлі деңгейлерде болады. Біріншісі қарапайым үшті модельдеу. Үлгіні ұқсамдалған пішінде құруға болады. Ал екіншісі күрделі үшті модельдеу. Құрылатын үлгінің ұсақ тек детальдарының барлығын қамту. Үш өлшемді графиканың негізгі түсініктері. Үш өлшемді графиканың негізгі түсініктеріне объект түрлі физикалық қасиеттері бойынша үлгілеу облыстарында кең тараған және оларға объектінің қимылдау жолын беру, объектінің шынайы формасына сәйкес келетіндей виртуалды қаңқасын жасау және жобалау. Шынайы физикалық қасиеттері бойынша материалдарға ұқсас виртуалды материалдарды жазу және жобалау, объектінің қимылдау жолын беру және нәтиже беретін кадрлар қатарын есептеу, нәтижесіне шығатын анимациялық рөлге әсерлерді енгізу. Үшті модельдеуді жасау үшін түрлі бағдарламалар қолданылады. Олар біздің жұмысымызды жеңілдету үшін кейбір майда жұмыстарды автоматты түрде жасайды. Тіпті кейбір бағдарламалар аса қиын функцияларды да іске асыра алады. Үш қатпарлы модельдеуді үйренуді Blender үшті бағдарламасында бастау өте тиімді. Себебі бұл бағдарлама тегін және басқа да ақылы бағдарламаларға қарағанда кем түспейтін жалғыз бағдарламалардың бірі. Және бұл бағдарламалардың тиімді екенін дәлелдейтін тағы бір айғақ
Бұл олар этаптарға бөлінеді. Біріншісі моделинг. Бұл ең алғашқы этап, және ең негізгісі деп айтсақ та болады. Себебі, бұл этапта барлық фигураларға детализация жасалады. Бұл егер жер бедері кейіпкерлер болса, бұл кейіпкерлердің барлығы осы этапта дайын болады. Келесі, текстуринг. Бұл этапта барлық дайын болған модельдер нормалдар картасына бөлініп, яғни барлық модельдердің фигуралары жазықталып, керекті түстеріне боялады. Бұл процесті көзге былай елестетсе болады. Кез келген фигураның беткі бөлігін сылып алып, оны жайып, керекті түстеріне бояп, қайтадан фигураның бетіне жапсырусынды. Бұл этаптан өткен соң модельдерге шынайы түр енеді. Яғни олардың сыртқы көрінісі шын өмірдегіге қатты жақындайды. Үшінші, риггинг. Бұл этапты былай көзге сипаттаса болады. Қимылдайтын фигуралардың сүйектерін жасау. Яғни, бұл этапта барлық қимылдайтын фигуралардың сүйектері енгізіледі. Сол арқылы әр сүйекке бағынышты бөлік қимылға келтіріледі. Төртінші, анимациялау. Бұл этапта дайын болған модельдердің барлығы қозғалысқа келтіріліп, анимация жасалады. Басында айтып кеткен риггинг осы этапта кеңінен қолданылады. Бесіншісі – рендеринг. Бұл этапты екі түрге бөлуге болады. Біріншісі – сурет рендерлеу және видео рендерлеу. Сурет рендерлеу дегеніміз – дайын болған модельді белгілі бір ракурстан суретке түсіру. Ал видео рендерлеу дегеніміз – модельді түрлі ракурстан немесе камерадан қимылдап жатқан кезінде бейне түсірілім жасау. Бұл соңғы этап компьютерге аса қиын ауыртпаларды түсіреді. Сондықтан ең ұзақ этап болып саналады. Егер бұл этап суперкомпьютерлерде орындалмаса, онда ол ондаған жылдарға созылуы мүмкін. Келесі, үшінші модельдеу бағдарламаларының бірі SketchUp. SketchUp бағдарламасы түрлі ғимараттар, жиһаз, интерьер салыстырмалы түрде үш өлшемді модельдерді үлгілеу бағдарламасы. Бұл бағдарлама өте оңай, себебі бұл бағдарламада тіл өзгерту мәзірі бар, сондықтан оңай болып саналады. Және мен бұл бағдарламада өзімнің жобамды жасадым. Бұл үйдің жобасы. Мен бұл жобаның жасаған кезінде барлық интерфейстерді қолдандым деп айтсақ та болады. Яғни нақтырақ айтып кетсем, мен бұл жобада қайшыны, өлшеуішті, сызғышты, қарындашты, үлкейтіп қарау және кішірейтіп қарау және тағы да басқа интерфейстерді қолдандым. Бұл құралдарды қолдану барлық балаға түсінікті деп ойлаймын. Мен бұл бағдарламаны жасамас бұрын бірінші үйдің ауданын сызып алдым. Ауданын сызып болғаннан кейін оны түрлі бөлмелерге бөлдім. Бөлмелерге бөліп болғаннан кейін оны Push Pull Tool деген құралдың көмегімен үлкейтіп алдым. Кейін оған түрлі есіктерді, терезелердің орнын осы Push Pull Tool деген құралдың көмегімен жасадым. Келесі этаптан үйдің шатырын жасау болды. Мен үйдің шатырын жай кәдімгі қарындаштың көмегімен сызып алдым. Кейін Push Pull Tool деген құралдың көмегімен тағы да оны объем бердім. Кейін осы келесі процесс бұл түс бояғышы. Бұл процессте үйімнің түсін жасадым. Түрлі түстерді бердім, оны қанық түстерді беруге тырыстым. Осылай менің үйім дайын болды. Мен осындай қорытындылай келем. Бұл осындай саланың керемет салалардың бірі деп айталамын. Себебі ол өте біздің болашағымыз үшін қажет деп санаймын. Мен өзімнің отанымның одан сайын көркейіп түскенін қалаймын. Және оның көркейе түскен түсуі үшін түрлі ғимараттарды салғым келеді. Және де түрлі мультфильмдердегі кейіпкерлерді жасағым келеді. Және олардың қазақы нақышта болған қалаймын. Балалар, сендердің де осылай мен сияқты үшті модельдеуді үйренгілерің келетінін білемін. Сондықтан осындай үшті модельдеу бағдарламаларын үйренуге кеңес беремін.